Ақтөбедегі облыстық тұтынушылардың құқығын қорғау департаментінің мамандары азық-түлік сапасының қаншалықты талапқа сай келетінін сараптады. ТМД елдері мен Қазақстан заңгерлері Алматыда бас қосып, қатыгездік құрбандарын қорғау мәселесін талқылады. Шымкентте көне мейрам қайта жаңғырды. Ақтөбеде жаңа мешіт бой көтерді. Заречный үш ауылында орналасқан Қабақ Баба мешіті келуші жамағатқа есігін ашты. Ақтөбедегі облыстық тұтынушылардың құқығын қорғау департаментінің мамандары азық-түлік сапасының қаншалықты талапқа сай келетінін сараптады. Жеміс-жидектер мен сүт және ет өнімдерінің құрамы мен қауіпсіздігін тексерді. Қонысбай Тұңғатаров үйіне азық-түлікті көбіне өзі алады. Тағамдардың сапасына аса мән беретін ақсақал, оларды ірі сауда дүкендерінен ғана сатып алады. Өнімді таңдауға мүмкіндік көп дейді. Бүгін сатып алған азық-түліктерінің қауіпсіздігін арнайы мамандарға тексертіп алды. Жол беру деңгейі 300 миллиграмм 1 килограммға, арнада 100 бер, жеуге шығарамды, қотпай жебер, жасқосын. Качествесінің несі қандай түскей берулері әкеледі анау шетелдерден. Осы батады, соларды тексерген керек тексеріп, конечно. Кебелер босап кетеді, уақыт өтіп кетеді, и качественный, оларға сату керек. Жеміс-жидектер мен сүт және ет өнімдерінің сапасын тексерген мамандар тұрғындарға азық-түлік қауіпсіздігі туралы ақпарат берді. Сапалы тағам денсаулық кепілі акциясы дүниежүзілік тұтынушылардың құқықтарын қорғау күніне арналған. Шұғыл тексеру құралдары арқылы жеміс-жидектердің құрамындағы нитраттар анықталды. Мамандардың айтуынша, банан құрамындағы нитрат мөлшері 90 миллиграммға дейін болуы керек. Ал қияр құрамындағы нитрат 400 миллиграммнан, қызанақтағы нитрат мөлшері 300 миллиграммнан аспауы тиіс. Егер одан жоғары болған жағдайда адам өміріне қауіп төнеді. Ақысыз түрде зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар департамент мамандары мен тұтынушылардың құқықтарын қорғау бойынша кеңестер беріледі. Және тұтынушылар үшін тұтынушылардың құқықтарын қорғау сұрақтары бойынша тағамнан уланудың алдын алу бойынша, егер тұтынушы өзінің сатып алған жаңағы жеміс-жидектерінде нитраттардың мөлшері шамадан тыс көрінетін болса, мысалға оларды, мысалға өтініш жазып біздерге, біздің департаментке өтініш жазып, өтініш бойынша тиісті шарасын алатын боламыз. Облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің мамандары ақтөбеліктерден кез келген дүкеннен тауар түбіртегін алу қажеттігін ескертеді. Себебі тауар түбіртегі өнімнің сапасын дәлелдейтін құжат. ТМД елдері мен Қазақстан заңгерлері Алматыда бас қосып, қатыгездік құрбандарын қорғау мәселесін талқылады. 2015 жылдың алғашқы 7 айында Қазақстанда адам азаптауға қатысты істердің 10-ы ғана сотқа жетіп, 5-еуі бойынша ғана айыптаушы сот үкімі шығарылған екен. Қазақстанның және ТМД елдерінің құқық қорғаушылары мен адвокаттары Алматыда өткен конференцияда азаптау құрбандарына тиген зардапты өтеу және өтемақы төлеудің құқықтық мүмкіндіктерін сөз қылды. Адвокаттар өзара талқылауында азаматтық кодексінің және қылмыстық іс жүргізу кодекстерінің нормаларына сүйеніп, тек қана қылмыстық процесі бойынша ғана емес, азаматтық процесінде осы азаптауға қатысты алған зиянды өтеу талап арыздарын беру жолдарын түсіндіріп, өзара талқылап жатыр. Азаптау және қатыгездік құрбандарын қорғаудың азаматтық құқықтық құралдары атты конференцияға қатысушылардың айтуынша, істерді қиындататын бірнеше фактор бар. Солардың ішінде жәбірленушілер азаптаушылармен бейресми келісімге келіп, ол туралы сотқа хабарламай кететін кездерде болады екен. Нәтижесінде азаптау туралы істер сотқа жеткенімен аяқсыз қалады. Ал көбінесе істер сотқа жетпей де жатады. Алайда халықаралық құқық практикасында азаптау құрбандары азаматтық ретте сотқа жүгініп, азаптаушыға қатысты қылмыстық іс қозғалған-қозғалмағанына қарамастан өтемақы төленуін талап етуіне қақысы бар. Ең алдымен жүйелі жұмыс, сондықтан ең біріншіден құқық қорғау органдары өз жұмыстарын өзгерту керек. Өйткені әлі де азаптау фактілері өте көп болғанда, яғни құқық қорғау органдарында азаптауға қарсы күрес дұрыс болмаған белгісі. Сондықтан ең алдымен құқық қорғау органдарын қолға алу керек осы азаптауға қатысты.
Шымкентте көне мейрам қайта жаңғырды. Сөйтіп өткен ғасырларда тойланған көктем мерекесі қайта жалғасын тапты. Сайыл Қошқар ата деп аталатын мейрам қазақ халқының ежелгі үрдісін жаңартып, ұлттық салт-дәстүр мен әдет-ғұрпын кеңінен насихаттауға жол ашты. Қошқарата өзені бойындағы дүркіреген той бір қарағанда Наурыз мерекесіне ұқсайды. Алайда ұйымдастырушылардың айтуынша, екеуінің айырмашылығы жер мен көктей. Сайыл Қошқарата көктем мерекесі немесе асыл тұқымды Қошқар мейрамының тарихы тереңде. Қыстан шыққан ағайын қыстаудан оралып, өзен бойына қоныстанып болған соң, малотардың аман саулығын тілей отырып, Қошқарды құрбандыққа шалған. Қошқарата өзенінің бастауында пайда болған бұл мереке тек Шымкентке ғана тән. Бұл туралы өткен ғасырдың зерттеушісі Александр Добросмыслов өзінің зерттеулерінде де жазған. Бұл шараның артықшылығы ойлаймын жазам. Біз енді мынау киелі Қошқарата өзенінің бойында тұрғаннан кейін біздің жаңарда мына жастарымыз біздің тарихты білу керек. Біздің жаңардан осы Қошқарататаның атамыздың осы әулиелігі осы ненің өзінің тарихын білу керек. Осы жағына келген кезде мен ойлаймын, бұның өзінің жаңа мынау дәстүрді мынау үйрететін, тарихты үйрететін бір өзінің мәні бар, мазмұны бар. Көпшілік үшін таңсық мейрам барысында асыл тұқымды қошқарлардың байқауы өтті. Бір өзі 5 бас қойдың етін беретін қошқарларға қызығушылық танытқандар көп болды. Байқауға 12 шаруа қожалық қатысқанымен қошқардың екі түрі ғана көпшілік назарына ұсынылыпты. Бірі 90-шы жылы Ордабасы ауданында будандастырылған қошқар. Бұл көрмеге біздің оңтүстік Қазақстанның өсіріліп жатқан Ордабасы қой тұқымы, қазақтың қылшық жүнді қойы, биязы жүнді қойы мен және қазақтың қаракөл қой шаруашылығынан өтіп жатыр екен, бірақ өкінішке орай биязы жүнді қой менен және қаракөл қойын малдары қатыспай отыр екен. Қошқарлар бір бірімен мүйіз сүзістірмесе де бабы келескендер байқаудың арнайы дайындаған сыйлығына лайықты деп танылды. Оларды күтіп баптап, тұяқты уақ малды асырап отырған шаруа қожалық иелеріне құрмет көрсетілді. Байқаудың бірінші орнын Қызылорда ауданындағы Сералы шаруа қожалық иесі Бауыржан Оразалиев жеңіп алды. Жүз келілі қошқарды уақытқа көтерген палуандар да мерекенің көркін кіргізді. Көрерменнің көптеп қошеметіне ие болғандары да көп. Әсіресе жауырыны қақпақтай жігіттер жиналғандардың аузын аштырды. Бір минутта мойнына салған қошқарды 30 рет көтеріп, күштіліктерін байқатты. Десе де байқаудан шығып қалып жатқандары да көп болды. 14, 15. Төлебилік Біржан Қосалиев қошқарды өзгелерден көп көтеріп көзге түсті. Талай байқаудың бас жүлдесін қанжығасына байлап жүрген палуан бұл жолы да бас жүлдені жұлып алды. Ауыр қой. Шамалы ауырлау екен көкпар. Көкпарда емес бірақ. Қайта жаңғырған көктем мерекесі аясында ұлттық ойын түрлерінен де жарыс өтті. Боз кілемде белдескендер қазақша күрестің жеңімпазын анықтады. Тоғызқұмалақ, асық ату, қол күрес, шекемтас сайыстары да өтті. Кіртасын көтергендер де өзара мықтыларын анықтады. Бұл мереке орта толқынның көңілінен шықты. Ескіні жаңғыртқан қала әкімдігіне алғыстарын білдірді. Ұлттық ойын өрнегі келескен көрме ұйымдастырылып, қолөнер шеберлерінің жәрмеңкесі де көпшілікке паш етілді. Өсіп жатқан жастарымыз көру керек, білу керек бұрынғы өнерді, қазақтың жаңалықтарын, салт-дәстүрін бәрін жастарымыз көріп көрсету үшін біз осыны өткізуіміз керек. Алғашында шымкенттіктер үшін бейтаныс болған мерекенің мән мағынасын ұғынғандар ұмыт болған дәстүрді ұлықтаған мереке жалғасын тапса деп тарқасты. Ақтөбеде жаңа мешіт бой көтерді. Заречный 3 ауылында орналасқан Қабақ Баба мешіті келуші жамағатқа есігін ашты. Мешіттің салынып тұр Заречныйда, жұмаққа дұрыс шығар кешікпеген. Қабақ руының қауымы үшін бүгін тарихи күн. Баба құрметіне мешіт ашылды. Алыстан көз тартатын жасыл ғимаратты осы рудың ұрпақтары арнайы қор құрып қаража жинап салған. Қала әкімінің орынбасары Қуантхан Әлімов жаңа мешітте ауыл жамағаты рухани тәрбие алатынына сенім білдірді. Жаңадан салынған Қабақ Баба мешіті еліміздің бірлігі мен ынтымағына, қазақ жерінде тұратын барлық халықтардың бейбіт өмір сүруіне, үлкен ынтымақты іске асыруға, адамгершілік қасиетті сақтауға, сондай-ақ жастардың дұрыс тәлім тәрбие алуына өзінің ықпал тигізетінін сенеміз. Мешіт құрылысына қатысқан барлық азаматтарға облыстың бас имамы Нұрлан Қажы Байжігітұлы алғысын айтты. Пайғамбарымыз айтқан қиямет қашан болады деп сұрағанда, үйлердің биіктігі мешіттерден биік болғанда ақыр заман болады деп айтқан екен.
Құдайға шүкір, бізде ондай болмай, мешітіміздің мынау зәулім мұнарасы, еңсесі, келбеті осы жердің қай жерінен қараса да көрініп тұр. Бұл үлкен азаматтығыз. Дүниең тасса, ресторан менен тойхана салып емес, осындай мешіт салатын азаматтарға Алла риза болсын дейміз. Біздің елімізде гостиница, ресторанның көптігімен емес, біздің елімізде иманды азаматтардың, мешіт салатын азаматтардың, мешіт салуға ниеті бар азаматтардың және салынған мешіттеріміздің көптігімен және оның ішінде толған жамағаттың көптігімен мақтанатын уақыт жетті. Бүгінгі ұрпақ күшімен тұрғызылған Қабақ баба мешітінің қызметін әрі қарай жалғастыру үшін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мен Ақтөбе облыстық дін істер департаментіне тапсыру көзделіп отыр. Қабақ баба рухына бағытталған игі істің барша мұсылман қауымына қызмет етуі ұрпақ үшін де үлкен абырой деп білеміз. Алла қосса, Ақтөбе жұртшылығының игілігіне айналатын бұл мешіт Қабақ бабаның ескерткіш белгісі болып қалмақ. Аллаху акбар! Қабақ баба мешітінің есігі әр мұсылманға ашық. Ғимаратқа бір мезетте 700 адам сыяды. Бүгін мұнда алғашқы жұма намазы оқылды. Жақын маңдағы жамағат енді әр жұма сайын осында келіп жаратқанға құлшылық етеді. Бүгін ағайын тума бауырларымыздың барлығы жиналып, осы қаржылай көмектесіп, осы іске кеткен бүгінгі менің жүрегімнің қағысы бөлек. Неген сен үшін қуаныштым, осындай бабамыздың атына, осындай мешіттің бұйырып, осындай елге қолданылуға беріліп атқанына. Бұл мешіттің Қабақ ата деп аталында себебі бар. Қабақ атамыз сол діни қайраткер болған кісі. Ол кісі. Нек осы мешіт бүгінгі күн, мынау біздің тәуелсіздігіміздің жемісі деп ойлаймын. Осы жақсы бір ұтырлы күнге, мынау наурыздың қарсаңында халықтың қуанышында шек жоқ. Жұма намазынан соң баба рухына арнап ас беріліп, мешіт жанынан 5 ағаш үй тігілген. Жиналғандар Қабақ руының құрметті ақсақалынан бата алды. Мешіттерің барсаңызға қайырлы құтты болсын. Мешіт бақытты болсын.